Хабарымызды өзгеде тақырыппен жалғастырайық. Қазақстан ауылдарында 4 миллионға жуға ел тұрады. Бұл туралы мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылған ауыл әйелдерінің форумында мәлім етті. Қазіргі таңда қыз-келіншектер қоғамның барлық саласында белсенді, ауылдың ахуалын жақсартып, бизнесті өркендетіп жүргендердің ішінде де әйелдер көп. Сондықтан олардың еңбегін елеп, келешегін кемелдендіру үшін қажет қадамдар Астанада талқыланды. Альбина Әшімнің бейнематериалы. Бесікті де, әлемді де тербетіп жүрген қазақ әйелі кәсіпті де меңгеріп алған. Бүгіндері халқымыздың 42% ауылда тұрса, олардың жартысы әйел қауымы. Ел бойынша 240 мың шаруа қожалығының 40 мыңын келіншектер басқарады. Ауылдағы емханалар мен мектептерде де әйелдер саны басым екені жаңалық емес. Аудандық мәслихат депутаттарының 500-ден астамы әйел. Аудан, ауылдық округтер мен кенттерді басқарып отырған қыз-келіншектер де бар. Ауыл халқымыздың бірлігі мен бірегейлігінің, тарихы мен мәдениетінің, ел дамуының қайнар көзі. Яғни ауылды өркендету мемлекетімізді дамытудың маңызды шарттарын бірі болып табылады. Қазір атаңда жүргізіліп жатқан үшінші жаңғыру үдерістеріне ауыл халқының жартысына жуықтайтын 4 миллионға таяу әйел қауымы маңызды үлес қосуда. Міне осындай іскер әйелдер елордада бас қосып отыр. Әдетте жайма шуақ көктемде жиналатын нәзік жандылардың күз мезгілін таңдауы кездейсоқ емес. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының қарарына сәйкес қазанның 15-і халықаралық ауыл әйелдері деп бекітілген еді. Қазақстандық қыз-келіншек ештен кеш жақсы деп қарашаның қос күнін осы мейрамға арнамақ. Шетелдегі қандай жақсы бағдарламалар бар? Ол бағдарламаларға біздің мемлекетімізде жаңағындай өз қағаздарға ратификациялар жасап, сол арқылы міне бүгінгі деңгейдегі үкіметке келіп жатқан жан-жақты жаңағындай қаржы мәселелері, басқа да бағдарламалардың белсенді жүзедегі асыруы, оған әйелдердің орны да, олардың салмағы да мықты болу керек. Соған осы алаңды әдейі ұйымдастырып отырмыз. Отбасымызбен кәсіпкерлікпен айналысамыз. Форумның алғашқы күні пленарлық отырыспен 4 сессия өтеді. Сондай-ақ әйелдер қауымы менің жетістігімнің тарихы тақырыбында баяндама жасап, табыс кілтімен бөлсет. Ал қарашаның 9-ы сессиялардың қорытындысы шығарылып, табысымен тәнтеткендер 10 номинация бойынша марапатталады. Альбина Әшім, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.